Фестивальде бір жағынан мың бұралған бишілер өнер көрсетсе, екінші сахнада әсем әуендер орындалды. Шаран ұйымдастырушы эксклюзив қоғамы Би тобы. 8 жігіттен тұратын ұжым 16 жыл бұрын құрылған. Өнер ұжымы осы жылдар аралығында заманауи бидің дамуына мол үлес қосқан. Жалпы фестиваль жайлы айтатын болсам, бұл фестивальге көріп отырсыздар, фестиваль биден, жалпы осы Қазақстаннан бишілерге отыр. Өзіміздің оңтүстік Қазақстан облысының бишілері қатысады. Ар жақта екінші сценада бізде уже ояқта әншілер, музыканттар қатысады. Номинациялар бізде 6 номинация болады. Ол профессионал, жәндегі орта и кидс деген. Үш номинациядан екі түрде, брейкданс и хип-хоптан. Жарысқа негізінен Шымкенттегі би мектептерінің шәкірттері қатысты. Өнер иелері 5 номинация бойынша бақтарын сынады. Байқаудың ең жас қатысушысы 5 жаста, ал ең үлкені 16 жаста болды. Олар заманауи билердің сан түрін нақышына келтіріп орындады. Үміткерлердің өнерін жиналғандар да жоғары бағалады. Мен 60-шы мектептен келдім, ең алғашында мен жақсы билерім келген, сондықтан мен осы би мектебіне келдім. Алғашқыда онша қиындау болды, бірақ қазір өте жақсы билеп отырмын. Мына өткізіп жатқан іс-шараларыңызға өте қуанып тұрмын. Осылай-осындай құдай қаласа, наурыздан наурызға жетіп, сіздерге бақытты, осы бүкіл халқыма. Орталық саябақта өткен Жайнашым фестивалі көрерменнің көңілінен. Алдағы уақытта эксклюзив қоғамы ерекше билермен көрермендерін қуанта бермек.